Елімізде зергерлік бизнес саласында ойыбалар орны бар. Дүкендердің бірі Қазақ ювелир. Екібастұздықтар арасында жемчуг атымен танымал бұл дүкен кеңес дәуірінен, яғни 1941 жылдың қазан айынан бері жұмыс жасап келеді. 76 жыл ішінде аталмыш сауда ұйымы зергерлік нарықтағы ұстанымын нығайтып қана қоймай, халыққа сапасы мен ерекшелігі келіскен бұйымдар ұсынудың арқасында көпшіліктің көзайымына айналуда. Жылдағы дәстүр бойынша өткен сенбігіні дүкен өз тұтынушыларын жинап, ұтыс ойынын өткізді. 76 жылдық тарихы бар Қазақстанның зергерлік салоны Екібастұз қаласындағы жемчуг салонына жиналып тұрмыз. Бүгінгі күні біздің акционерлік қоғамның октябрь айында өткізген акциясын қорытындысын жасауға халықты жинап жатырмыз. Бір ай бойы біздің осы зергерлік бұйымдар салонынан бұйымдар алған сатып алушыларға бүгінгі күні сыйлықтар табыс етіледі. Қорытындылай келе қолдарына алған ұтыс лотереяларының бүгінгі күні ұтысына ие болады. Сондықтан бүгінгі күні халықты жинап жатырмыз. Біз енді өзіміздің сатып алушылардың санына, сатылған бұйымдардың санына қарағанда ойлаймыз бір 100-ден аса 150-ге жақын халық болу керек деп. Сондай-ақ Ләззат Егінбайқызының айтуынша, бір ай көлемінде өткізілген акция барысында алтыннан сауда жасаған адамдарға 30-40 және 50% көлемінде жеңілдіктер ұсынылған болатын. Одан бөлек Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі дүкен бөлімшелерінде де бір уақытта осы бір ұтыс ойындары бастау алып, онлайн түрде жүргізіліп жатты. Ұтыс ойыны ойнатылған уақытта асығы алшысынан түсіп, бір емес бірнеше бұйымға қол жеткізген қатысушылар да болды. Золотое кольцо, 185-й пробы. 25. Поздравляю. Күміс, алтын және гауһартасты бұйымдардың түр-түрі ойнатылған ұтысқа біршама дүкен тұтынушылары қатысты. Тегін келген бағалы бұйымдарды сыйлыққа алғысы келгендердің арасында үміті ақталып жатқандар да болды. Солардың бірі ұтыстың бас жүлдесіне, яғни гауһартасты әсем сырғаға қол жеткізген Галина Мұсахранова. Мен бұл акция туралы шынымды айтсам білген жоқпын. Мен Қазақ ювелирден басқа ешбір жерден зергерлік бұйым сатып алмаймын. Себебі бұл жерде барлығы тексерілген, әрі сапасы да жақсы. 7 қараша күні немеремнің туған күні болғандықтан сырға сатып алдым. Ал бүгін міне тағы да сырға ұтып алдым. Мен өмірімде еш нәрсе ұтып көрмеп едім. Шын айтсам қатты қуанып тұрмын. Қараңыздаршы қандай керемет сырға. Оған қоса бағалы тасы бар. Мен Екібастұзда 1969 жылдан бастап тұрып келемін. Содан бері осы дүкен мен үшін ең бағалы дүкен. Қазақ ювелир әрі қарай қарыштап дами берсін. Биылғы ұтыс ойынының жеңімпазының дүкен ұжымына айтар тілегі осы. Шара соңында осындай ақ тілектерін жаудырып жатқан адамдар қарасы аз болмады. Ал ең бастысы барлығының тілегі бір. Ол зергерлік бұйым ордасының одан әрі қарыштап дамуы болды. Айта кетуіміз қажет, Қазақ ювелир акционерлік қоғамының қаламыздағы жемчуг дүкенінде жақын арада ломбард ашылып, өз келушілерін сапалы әрі қолжетімді қызметімен қуантпақ. Бізде өз кезегімізде 76 жылдық тарихы бар зергерлік бұйымдар ордасын құттықтай отырып, алтын мен жақұттан да бағалы тұтынушыларын қуанта берсін деген тілек білдіреміз.